Президент 2026 жылды махаллелерді рауажлантыру һәм жәмиетті ілгерілету жылы деп жариялауды ұсыныс етті. Нүкіслі Шухрат Айлстан 9 балды қолға кіргізді. Нүкіс қаласында 200 орынлы жаңа мейманхана пайдалануға тапсырылды. Ассаламу алейкум. Өткен хаптеде жүз берген хабар һәм жаңалықтарды жарыту мақсатында біз хапте дәрежесін баслаймыз. Осы жылдың 26 декабрь күні Өзбекстан Республикасы президенті Шавкет Мирзиёев Али Мазис һәм Өзбекстан халқына мұражатнамасын ұсынды. Онда жыл жұмағы һәм 2026 жыл орындалуы керек болған вазифалар белгіленіп алынды. Атап айтқанда, президенттің ұсынысына бола 2026 жыл Өзбекстанда махаллелерді рауажландыру һәм жәмиетті ілгерілету жылы деп жарияланды. Бұл баслама Өзбекстанда махаллелердің рөлін бекемлеуге қаратылады. Сондай-ақ президент есебатында 2025 жылдың тикарғы нәтижелері атап өтілді. Осы жылы 5 миллион халық дараматлы болып, жұмыссыздық дәрежесі 5,5%-тен 4,9%-ке түскен. Дерлік 1,5 миллион жәрдемге мұқтаж халық қамбағалдықтан шықты. Бірінші мәрте 1435 махалле қамбағалдықтан жырақ аймаққа айланды. Базар қатынастықтары кеңейіп, экспорт көлемі 23%-ке өсті. Алтын һәм валюта резервлері 60 миллиард доллардан асты. Қамбағалдық дәрежесі 5,8-ге түсті. 2025 жыл Өзбекстанда 140 миллиард доллар мағдарында жаңа инвестиция һәм инфраструктура жойбарларына қол қойылды. 2026 жыл 782 жаңа санат һәм инфраструктура жойбарлары басланды дейді президент өз мұражатнамасында. Нүкіслі Шухрат Айлстан 9 балды қолға кіргізді. Шухрат Аюпов халықаралық инглиз тілі бойынша сертификат IELTS ымтиханынан максимал 9 балды қолға кіргізді. Бүгінгі күнге шекем Қарақалпақсталы жаслар арасында ең жоғары балл 8,5 болып, Өзбекстан бойынша IELTS-тан 9 балл алушылар саны жамы 68-ді құрайтуғын еді. Аюпов Шухрат жетіскелігін есапқа алсақ, ол 69-шы жас есапланады. Нүкіс қаласында 200 орынлы жаңа мейманхана пайдалануға тапсырылды. Президент тарапынан Қарақалпақстан үшін өз алдына берілген жеңілдік һәм имканиятлар тикарында жаңа жыл байрамы қарсаңында регионымыз үшін ахметлі объектілер пайдалануға тапсырылмақта. Осы қатарында 25 декабрь Нүкіс қаласында жаңадан құрылып пайдалануға тапсырылып атырылған Рамада мейманханасының ашылу мәресімі өткерілді. Атап өту орынлы Қарақалпақ Палис жәмиеті тарапынан халықаралық Рамада Бай Уитхам бренді астында 10 миллион доллар қаржы есебінен құрылған мейманхана іске түсуімен бірге халықтың өзінде 200 мейманды қабылдау имканияты жаратылды. Сондай-ақ Нүкіс қаласында 400 жұмыс орнына ие жаңа кархана іске түсірілді. Улма бағасы 48,5 миллион доллар болған, жылына 18 мың тонна иірілген жіп істеп шығару қуатлығына ие. Һәм 400 жұмыс орны жарататуғын Нүкіс SSP Технопарк карханасы іске түсірілді. Расми түрде жаңа жылда ізбе-із 5 күн демалыс болады. Президент тапсырмасына бола төмендегі қосымша демалыс күндері белгіленді. 2025 жылда барлық қызметкерлер үшін жұмыс хаптесінің түріне қарамастан 31 декабрь сәршембі. 2026 жылда барлық қызметкерлер үшін жұмыс хаптесінің түріне қарамастан 2 январ жұма 6 күндік жұмыс хаптесінде жұмыс істейтін қызметкерлер үшін 3 январ шембі. Демек төмендегі күндер расми демалыс болады. 31 декабрь сәршембі, 1 январ пешембі, 2 январ жұма, 3 январ шембі, 4 январ екшембі күні есептеледі. Хапте дауамында сізге жеткенмекші болған хош хабар һәм жаңалықтарымыз осылардан ібәрат еді. Келесі хапте біз ұшында, сіз ұшында хош хабар һәм жаңалықтарға толы болсын.